Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін 17 сәуір. Мынау көң алтында түсіріп қойған. Вообще үшеуі 200 квадрат метр жер ғой. Соны қазір бетіне жұқалап сабан тастадым. Су алдап, ана басынан бері қарай алдап келе жатырмыз. Мысалы алдаймыз. Алдап болғаннан кейін ертең үстіне, мына жерде бізде қойдың көңі, анасы 100 пресс сабан түсіріп қойдық. Қойдың көңі, бұл қойдың көңі деген өзі уағымал болғаннан кейін отходы да уақ болып шығады, ол істеймайды. Нұржігіт деген бауырымыз Сарыағашта айтып жатыр, қойдың тезегі жаңағы тез тапталып қалады деп. Соған енді қазір мына үстіне сабан, осының үстіне сиырдың тезегін, бір жылдық сиырдың тезегін алып келіп, үстіне 10-15 сантиметрден төгіп шығамын. Сөйтемді және сабанмен жауып тастаймын бетін. Сөйтіп тағы да ылғалдаймыз. Бұл жерге алла қаласа 100 коробка шылаушын тасталады. Үшеуіне 33 коробкадан келеді ғой. 33 коробкадан үшеуіне тастаймын. Бір коробкасы бір кісіге бағана берем деп кеттім. Сабан алған кісіге, сабанның орнына. Енді менің айтайын дегенім, қазір күн деген талтыс болып тұр. Талтыс емес, сағат 4 болып қапты, иә. Құдай қаласа 5, 6, 7. 3,5 сағаттан кейін ауыз ашу. Оған дейін осылай майлап жұмысымызды жасаймыз. Жұмыс істеймін деген ауылда тұрған, жұмысы жоқ, жаңағы қарапайым өзіміздің қазақ бауырлар. Жұмыс, міне жұмыс істеңдер. Көң табылады. Ауылда кез келген үйдің жаңағы есігінің алдында 1-2 сиырдан бар. Солармен сөйлесін. Немесе 10 шақты сиыры бар кісілер бар. Олармен бар. Көңнен бере тұр маған. Сосын кейін 3 айдан кейін, 4 айдан кейін орнына құрт берем, немесе құрт сатып, орнына ақшаңды беремін десеңіздер, кез келген адам ол малдың қиын береді деп ойлаймын. Сосын сабан, міне сабанды аласыз, көңді жайып аласыз, үсіп жуасыз. Мынау енді кепкен болғандықтан мен әшейін алғалдап қойып отыр. Жуатын кезде, ол кезде мынандай алмаймыз, ана басындағысын алып тастап, шлангының өзімен жуылады. Үйде отырып істейтін бизнес қой бұл. Аузымыз ораза болса да, Аллаға шүкір, Алла тағала өз күш қуат беріп. Сонау Қызылорда қаласынан мен Шиелі ауданынан Алғабас ауылына келіп істеп жүрмін осына. Өзім қалада этажда тұрам. Осына келіп істеп жүрмін. Құдайға шүкір. Болады істеуге. Істеңіздер, бай болыңыздар. Несі бар ғой? Адамның істеген адам істейді ғой. Теплица Шиелінің Алғабасының желіне шыдамай қирап қалды. Өткенде бір қираған, одан қайтадан істеп, ішінде огурцин бәрі өліп қалған. Қайтадан егіп, қайтадан қирап, қайтадан огурцин бәрі өліп қалды енді. Мына жерде енді мынау шылаушындары бар. 100 квадрат метр жер мынау. Бұл жерде қазір шамамен 800 мың
миллионға жеткен жоқ. 800 мыңдай шылаушын бар. Шылаушындарды бар демей көрсетсе қайтеді екен деп айтуы да мүмкін. Көрсетсек көрсетейік. Бисмилла. Еп. Майда балдарын көрдіңіздер ме? Розовый болып жүр ғой. Әшін бетін ашып отыр. Балдар өсіп кетті. Кешегі жолы жаңағы бір қап нанды суға жібітіп тастаған бұл. Ой, болмайды деп еді. Тастап қалғаннан кейін болады екен. Дымы қоймай жеп қойған. Тағы не айтамыз? Шылаушындарымыз көбейе берсін. Әрбір қазақ бай болсын. Әр қазақтың есігінің алдында кемі 1 квадрат метр шылаушындары болсын. Таза, табиғи өнім жейсіздер. Өздеріңіз таза, табиғи өнім жейсіздер. Балаларыңыз ешқандай химиясыз таза өнім жейді. Жасаңыздар. Оңай ғой. Қиын да мұда жоқ. Бәріңізге сәттілік. Арнамызға тіркелмегендер болса тіркеліп кетіңіздер. Лайк басыңыздар. Видеоны көп адам көрсін дейтін болсаңыздар, лайк басыңыздар. Комментарий қалдырыңыздар. Рахмет назар аударғандарыңызға.